Оқы, оқы және оқы. Осы сөз нақ Петропавл тұрғына Марат Нығметовке арналып айтылғандай. Ол 54 жасында солтүстік Қазақстан облыстық олимпиада резервінің мектеп-интернат колледжіне жаттықтырушы оқытушы мамандығы бойынша оқуға түскен. Биыл жергілікті колледжді аяқтап, қолына диплом алғалы отыр. Кейіпкеріміздің сөзіне қарағанда білім алуға жас кедергі емес. Ынта жігер болса мақсатқа жеткізер жол табылады. Бастысы күнделікті өзіңмен жұмыс істеу қажет. Осыдан 3 жыл бұрын облыстық олимпиада резервінің мектеп-интернат колледжіне құжатымды тапсырдым. Ешкімнен де ұялған жоқпын. Білім алуға ешқашанда кеш емес деп ойлаймын. Қыркүйектің бірі күні аудиторияға кірдім де, жастар, мен сендермен оқимын, жасым 54-те дедім. Топтастарым жақсы қарсы алды. Тез тіл табысып кеттік. Білгенің 1-9, білмегенің 99 демекші колледж қабырғасында көп нәрсені үйрендім. Әлі де үйренерім көп. Марат Нығметов жарты ғасыр бойы спортты сергетіп келеді. Кейіпкеріміз жас кезінде каратэмен айналысқан, қара белбеу иегері деген атқа да жеткен. Сонымен қатар бокс, волейбол сынды спорт түрлерімен де шұғылданады. Ал осыдан 1 жыл бұрын гір спортына әуестене бастаған. Без спорта я вообще не представляю. Өмірімді спортсыз елестете алмаймын. Егер жаттығуды өткізіп алсам, күнім босқа кеткендей болады. Оқудан басқа уақытымның бәрі осы спорт залда өтеді. Жақында кроссфиттен, ескек кесуден Ресейдің Санкт-Петербург қаласында жеңіс күніне арналған халықаралық кубокқа қатыстым. Ол онлайн форматта өтті. Өкінішке қарай, жүлдегерлер қатарынан көріне алмадым. Келесі жылы жақсы нәтиже көрсеткім келеді. Бүгінде солтүстік Қазақстан облыстық олимпиада резервінің мектеп-интернат колледжінде 99 студент білім алады. Оның 34-і биыл түлеп ұшпақ. Мектеп-интернат колледжі директорының орынбасары Ольга Стефичуктың айтуынша, Марат Нығметов оқуға түсемін деп құжат тапсыруға келгенде әкімшілік қатты таңғалыпты. Конечно, ему тяжело первое время давалось. Басында оған қиын болғаны рас. Әсіресе жазу кезінде жастардан қалып қоя беретін. Уақыт өте келе үйреністі. Сабақты жақсы оқиды. Білмеген оқытушылардан сұрайды. Ұялмайды. Өз ойын жақсы жеткізеді. Бар білгенін жастарға да айтып, тәжірибесін бөліседі. Марат Нығметовтың алға қойған жоспары ауқымды. Кейіпкеріміз Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан университетіне де құжат тапсыруды жоспарлап отыр. Келешекте шәкірт тәрбиесімен де айналысуды көздейді.